Алмы хазат телевизор қарасылар, менің есен Милнас. Мен бүгін БСТ каналына Гүлназ апайдың портретін түшіруге келдім. Мен толқынламан яман, қолдар қалтырай. Алмы хазат телевизор қарасылар, бүгін үлімді қиялымды тұрмашқа ашырам. Ошы креслығы мен кел ұлтырға қиялымна тұрағаным. Сәлем, достар, білеғі мәкен бүгін біздің қонақта. Мен ұшымдай қаракеттер бенен ғана көрсетсем, заңлап бола. Бүгін бізде Бейусе. Балалар менен ұсырашу ол бетті толқынландырғыз, һәм күтілмеген сұраулардан да қызық мен қазір мендерге сұраулар болар екен. Балалардың бет үдінсәлікті сұраулары болуға мүмкін. Шуға қуанып та келдім, әлбетте. Ижади портрет ол әлбетте мен өзімнің ижадыма үдімте деп ойлаймын бет енді. Шуға рахмет шақырғаныңызға. Бүгін мен Гүлназ апайдың портретін матур деп ішлерімін деп ойлаймын. Мен ішлеген портретімді қайдаға яқшы болырыны, әм дұттарыма ала, өдіме ала оңыштар тілеймін. Аумағығыз, балалар. Аумағығыз. Мына мен сізге қонаққа келдім. Сұрашу фәһімлі болар деп ашанам. Біз де ашанамыз. Біз сізді көруімізге бек шатбыз. Менің есімім Миләуше. Башта тапшырудың қағидалары менен таныштырып сығам. Біз сізге түрлі сұраулар беребіз, сізден әлбетте жауаптар күтәбіз. Тапшырудың азағында ең яратқан, ең оқшаған портретті хайлап оларға мүмкін. Хәлдерегіз нешек? Әйбәт, ең яқшы құрауды хайлап алырға мүмкін боласақ? Онығын қарармыз енді. Аңлашылды? Алмағат, мен Зүлфия. Гүлназ апай, біз сіздің бейусі, хореограф, етекси директор болғанығыды, бүт әдіңе башқұрттары құрылтайында ішілеуерді білігіз. Әшілай да ең яратқан өнерігіз нендей шылардан? Ижат менің үргемді ғымыр бойы келе. Қайдағына ішіләхім де, оқыған сақтала ижаттан айрылманым. Мен ең тәуде бейу сәңғатын тамамланым, Тәлтамақ культура ағарту үйіртінде. Онан соң Башқұрт дәулет университетінің тарих факультетін тамамланым. Оқытушы болдым, ижат менің іргелі болды. Балетмейстер болдым, тәрбиелі іштілі алып бардым балаларымнан. Ижат бүгінгі әтеклім менің іргемді. Ол менің қанаттарым, ол менің хақлағыс күшсім деп аңлатырын мен сіңе. Ең яқын дұсығып деп айта алар әнігіні? Әлбетті, яқын дұсым ғына түгіл, ол менің тұрмышымдың асылы. Гүлназ апай, әдің үсін егітілер ғуышқаны бар мұ? Аңламаным құрауды? Әдің үсін егітілер ғуышқаны бар мұ? Анын қатырлемейм, әлләсі мен ойтып егіттер ғуыштыр бірменім ақырығы. Қатырлемейм. Бәлгі ғуғышқандардыр. Үлттен сәзінде кәйіпмен тұра ағыт? Кәйіп тұра кішінің өзінен. Ятып кеткенде әлхәм тейхін бұлтырмыштың матурлығына. Үлттен тұрағында Аллаға шүкір, исән мен Аллаға шүкір, туғандарым исән. Аллаға шүкір барыр орыным бар, ішілер ішім бар, тұғыры дұстарым бар, деп қайыфті өзің-өзің көтәрәңінде әлбетті. Түрлі сақ бұла. Қайыф өзіңден тұра. Тұрмышта оңышлы болыр үсін неме керек деп ойлайығыз? Тұрмышта оңышлы болуы үсін өзіңдің тек өзіңдің ихтияр күсің, өзіңдің тұрышлығың.
Әлбиттә, тормошқа аяқ баққан сақта ата-әсей іргелі болу. Туғандарың, достарың, яғмышыңды дүріс айларға ярдам еткен дәй кішілерің болырға тиіш. Бір қасанда қарамағы кіші үзіне. Әйтек, бүгін мына хин тояғын кен үзіңді рәссәм етіп, яке ерсі етіп, шул юлмынан барыға керек. Сөнке, Құдай тағаля сізге ол хәләтті берген екен, ол бар-бір шул юлға сізге апарып сығарасақ. Һәм берәй китап герой булһагыз, ниндәй герой булар инегез? Һәм ниндәй китаптан? Мин китап оқығанда гелгенә хыяллана торган. Мин китап оқығанда былай гына оқымайм, ә үземде шул героинега тап итеп оқый торган. Менә Золушканы оқығаныгыз бармы? Шында мин Золушка булагым килә торгайны. Шынан бір заман екінші тапқыр оқығанда нишләптір мен әйтейік тегі фея болағым келді, нендейдір матурлық атқарыға, шол кішіге ярдам етерге деген түрліше болды. Мастер Маргаританы оқығанда Понти Пилат болағым келді. Шулай ярақ. Оқығанда бит ол бетарап қына оқып болмай. Сіздің жаратқан жеріңіз бар ма? Менің жаратқан жерім Илсі Қайса, аны атайым жарата берлай тұрғаны. Туман атайым жарата берланы. Таштоғайды үлесейім жарата берланы. Ана шулардың тауышы, шулардың мұңы менің күнгімді хаманда ойылып қалған. Хәм таштоғайды тыңлағам. Үлесәйімдің тауышы ол нәзік кенә, әлікпет ол профессионал болмағалар да алар дүріс ерлаған. Туманды атайым рүлді әкегенде, ол бізге келгенә нишләптір туманды ерлай тұрғайны. Әсі бұшып кетті туманды ерлай. Көңілі көтәрін кі бұға Илсі Қайсаны ерлай тұрғайны. Бізден шында аның настроениен біле тұрғайныққ. Бірі яратқан еріңізді іштірмәсіңіз ме екен? Мен дерсі түгіл, мен бейіп кінә көрсетуге мүмкін, Милауша. Ердарға мен махир түгілмін. Зинһар, көңілдегісің. Олай деп ерлай алмаймын. Милауша, мен ғұмірде ерлағаным жоқ. Білесіз ме? Менің атайым ерлай, әсейім ерлай, ағайым ерлай. Хатта менің сіңлім бәләкәй шақта ерлап жүрген. Ең талантсыз мен болғанымдырын бұл ғайләлә деп күле тұрғаным өзімден. Сөнке инструменттарда ла ойнайдар, ерлайдар да. Мен ижат етем, мен бию алам, һәм биейм. Ерлай алмайм, Миләуша, нисек кенә үтінһәң дә, мен ерлай алмайм. Оятқа қалдырмайм өзімді, һәм һине. Олай болғас, яратқан бию хәрәкәтегезді күрһәтегез әле? Мен хәзер тұрып күрәтергә тиешмін. Бию хәрәкәте дигәндә, мин әлбиттә оқыған сақта оқытушылар мені менен нишәптір аңғамаға келе тұрғандар ине ризалашмай, мындай башқұрт биюында ондай хәрәкәт юк, мындай хәрәкәт юк дей тұрғандар ине. Мен айта тұрғаным, мен башқұртмын, менің қанымда, менің бейгенде шундай хәрәкәт шыға екен, сөнке ол хәрәкәт бар дей тұрғаным. Мен әлбиттә теге башқұрт қыздарының йөрішін яратам, аққыштар кеуік кенә йөрегенде. Һәм біздің яққа хас мына ұшы хәрәкәтті нишәптір мен яратам, ол әсейімдән киген. Мына ұшайтып қына, яйлап қына бейген хәрәкәт. Ол менің бейудәрдә бар. Ұшы хәрәкәтті яратам. Ол біздің хатын-қыздың ғұрлығын, бұл тұрмышта ол қожа бике екенін, һәм өзін достойын тұтқан хатын-қыз көрһәткән ошобыҙ хәрәкәт нишәптер мин аны яратам. Ну хәрәкәттәр күп, әлбиттә, ҡул хәрәкәттәре аларҙы аңлатып та була, һәр береһен теге йылға, ҡояш, ер тип. Әммә ләкин бөтә хәрәкәттәр башҡорт ҡатын-ҡыҙының матур. Һеҙ үҙегеҙ бейе беләһегеҙме? Миләүшә. Бик түгел. Хәҙер мин һинән һорайым, бейеп күрәт әле миңә. Юҡ, ғәфү итегеҙ, нисек кенә үтенһәгеҙ ҙә, мин бейей алмайым, үҙемде лә һеҙҙе лә оятҡа ҡалдырмайым. Һөйләштек. Һеҙҙе спектаклгә үҙегеҙҙең бейеүҙе ҡуйырға саҡырғандар бармы? Бейеү хәрәкәттәре ҡуйырға, бейеү ҡуйырға спектаклдарҙа, әйме? Шулай тип аңланым. Әлбиттә, тифтәләгән спектаклдарҙы балетмейстер булып сыҡтым. Әлбиттә, ул иң беренсе минең
ижаным башланды Өфі қалағында. Байрас Надымович сақырып, ең бірінсі спектакльді анымынан ижат еттім. Сибай балалар театры, Аслам Мөбәрәков есіміндегі Сибай Башқұр дәулет драма театрында менің іштерім көп анда. Актердар ма ішләу ол өзі бір қызық ол. Мен не үшін ризалашып аларға бара тұрғаным, сөйткі актердардан көп нәме үйреніп қайтасың. Аларға харакет көрсең, ол шул харакетті шул қадар матур итіп, өздеріне хас итіп сәхнәләштерәләр. Һәм ипләп кенә алын сәлдерәһең дә, алып қайтып үзеңдең бейсләреңә қоясың. Бейу театрда ул икенсе ижат. Бейу сәнгате әлбиттә байы шул актерлардың һәләте менән. Мин шулай итеп байыта торғайным. Гастрольдарда сақта бірей қызық, я қорқыныс вакиғалар болды ма? Гастрольдар көптен бұрын-бұрын заманда деп башлаған, әдір күлігі дейді. Сөнке гастрольдар менің туқан сейылдарда 2005 сейылға теклім, мен актив рәуіште бейу сәнғаты менен болыштым, һәм Сибай дәулет филармонияғында бейу ансамблен, біләхігі дейінді ол бейу ансамблен. Шуның етәксігі ғына түгіл, шуны тіргізген бірінсі менің коллективім шул деп әйтірінім. Шул қатырда 96 сейыл Францияға бардық, ұнда әлбетті бүті ижади түркім, бейу ансамблі, ерсылар, тілді білмейбіз. Үйден үйге юрталар, һәрбер гаиләне һәрбер үйге урнаштырдылар. Һәм бер мәлде Азамат менән Нәсимә Тимировтар бер гаиләгә урнашкандар да иртәнсәк ярһып килеп иткәндәр. Азамат Нәсимәһен әрләй. Менә ти телеңде тыймайһың да. Нимә эшләп һин мине уятка калдырдың? Нимә булды дип караша башлагайны. Бонжур, нимә икән аңлайһыгыз әйбәт. Бонжур, һаумыгыз? Аманже французса ашау. Кушать хочу. Хәзер Нәсимә қайтқан да, французса білә, бір екі ауыз көз қайтқан да хужабикәләренә маңжы деп әйтәді тегеләргә. Һәр хужабикә бізді ашатып қайтардылар бит инде һәрбері бізді. Хужабикә аптыраптыға қарағанда үстәл ие башлаған. Бір нәмә өндәшмәнді Нәсимә, мен аптырап қалдым ди. Мен әйтәм, ну, кәрәкмәй деп аңлатам ди. Бізді ресторан, бізді ресторанда ашатты деп аңлатам деп, ресторан деген. Бұл қазір қашын түйірді әлетті, машинаға отырттылар да, бізді ресторанға ап кеттілер де. Қазір несік аңлатырға білмейміз деп, бұларды ресторанға апарып ашатып, шыған Азамат ертен сәк бізге, өйде өзі әрлей, өзі күлі. Біз енді, аны мұна қазір несеме елдар өтті, біз әлілі күлі біз. Шыған манжы мінен банжурды бұтаған Азамат мінен Нәсимә Тимировтар мәңгілік біздің тарихта ойылып қалды. Бірінші гастрольда біздің ана шундай вакиға болды. Қызық деп тапқағыз. Әлбетте, біздің үшін ол дәріс мақа. Ну да. Мен ең тәуде бейу Тәлтамақ культура ағарту йортында. Унан һуң Башқұрт дәулет университетінің тарих факультетін тамамланым. Оқытусы болдым. Тәрбиелі іштілі алып ардым балалар мынан. Ижат бүгінгі әтеклім менің іргемді. Ол менің қанаттарым, ол менің хақлағыз күшсім деп аңлатырын емін хіне. Сіздің баласаққа қайтқағып келе ме? Баласақ ол бет... Ең яқты, ең... Матурсақ, сөнке атай әсәй, исән, алар еп, еш, дәртлі, қартатайым, қарсәйім. Шулар мұнан тағым бірді ұсырашып, оғынды қандырған сәсәй есіп, хүйләшіп, алыр үсін баласағыма қайтағым келеріне. Әмін мен бір қасанды артқа қарамайым, мен тек алға қараймын. Һәр бер тормышта булган мизгелем минең өсен кадерле һәм киләсәгем онан да яктырак дип яшәйм һәм ул минең тормыш девизым. Хатирәләр өсен генә бер аднага гына кайтып килер инем. Артыкка түгел. Безнең бит баласакта белмәйм хәзер һезнең нисектер. Мин әле менә балаларга карайм да вакытыгыз етмәй. Ә безнең баласакта нишләптер Иртән сәттән түшкә тиклем бер көн.
түштән кискә тиклем бер көн, кистән түнгә тиклем бер көн. Без шул кадәр әллә тултырып үткәрә торганық көнебезді, без сән сабып қайтабыз. Мал қарайбыз, хайырында хауабыз, қайтабыз, түнін клубқа сығып кетабыз, клубтан һуң костер янына сыға торганық. Һәм таң атқас тағын без сәнгә сығып кетабыз да, бесенден хун шулук давамите армайда тургайнык, бүтөн эмеге үлгүрө тургайнык. Хәдә әсәйгез мен атайгыз бәләкәй сагында киске уйна уйынга сыгара тургайнымы? Әлбиттә, киске уйын ул безнең махсус була торган һәм бер нисек тә бездән тартып алынмай торган бер табигый мәл була торганы. Әмма ләкин атай әсәйбезгә әйтә торганык, матур йөрегез, без сезгә ышанабыз. Шул ышанысты акларга тип бер касанда кырын басып күзгә карап алдап йөрмәнек. Әйтәләр икән атай, сәгать бергә кайтып итәһең. Бер тула 10 минуттан без идеймек. Әрләгәндә бармы әсәйгез? Атайгыз? Әлбәттә, әрләмәсә булмый. Тукмагандары юк, әлбәттә, әрләгәндәр бар. Әсәй әрләмәһә, ул азактан тамук таянаһың тиләр бит. Шуңа күрә без тамук таянмасыны үзебезне әрләтеп тора торганык. Атай бездің әрләмәне, атайдың үзі ол шарт бола тұрғайны, ол бір қарашы ете тұрғайны. Әсей бит ол күнді әргенде, шуға көре ол әрләп тұра, ол ер хымақ бола тұрғайны әсейдің әрләуі. Ол әрләмәһе тұрмыштың емін болмай тұрғайны. Бәләкәй сақта ең зор хиялығыз ниндейіне? Ой, хиялдар көп болды. Ең зор хиялым тормышта бер тапкыр бухала дөньяны әйләнеп сығырға кәрәк ине. Әле яшәргә лә яшәргә, бәлки хыялым тормышка ашыр. Һәр салга тотып, нисә яшьтә сава башланыгыз? Һәр саптыгым. Әлбиттә. Әлбиттә, без бесән сабу ул безнең мин беренче тапкыр бесәнде ну, бір алтынсы, етінсі класта шапқанымдыр. Сөнке біздің ғайләлі екі қыз, һәм бір малай өстік. Атай әсәй, өләсәй, әсәйімнің құстығы. Мына біз бір ғайлә. Бүтә біз дә біргеләп барып төшә торғайнық. Комбайн һымақ төшіп китәбіз, сабабыз. И шуныһы қызық. Мин бір қасанда алтылы салғымнан сапманым, мин туғызлы салғымнан. Аңлайһыңмы? Неме икән? Туғызлы салғымнан саптым. Бәләкәстән. Әле сабағым. Әлбиттә. Әлбиттә, ул бит теге велосипед йөрергә өйрәнгән кебек. Сабам да, яныйм да, бөтәһендә эшләйм, Аллаға шөкөр. Һеҙгә сабырға оҡшаймы, или йыйырғамы? Сабырға, сабырға. Һиңә нисек? Мин йыйырға. Нишләп? Ну, мин кәбән ҡуйырға яратам. Шулаймы. Ә мин сабырға нығыраҡ яратам. Һеҙҙең балаҡта яратҡан ҡурсағығыҙ була торғайнымы? Курсак менен уйнап отурганымды хатırlanmayım. Курсак тутуп, хүрөп алып йөрмәнем. Менин курсак ул бидәк кенә булды. Ултырды. Шкаф сервант булды бит инде, шунда ултырды. Ә бит тышта туп типтек. Чырта уйнаныык, хикердек, хуксумдык. Югырдык, бит нишәп тур күп югырә торганык. Үз урамды 5-40-ты урап сығу біздің өсі бір нәмәлә түгел армайда тұрғайнық. Шуға құрсақ мұнан ойнап отырғанымды хәтерләмәйм өзімді. Сіздің бейеу сәрдәріне үрәтусі кеше кім болды бірінсі? Әлбеттә, менің атайым әсейім бейеусі болды. Атайым Баймақ районының Ерендік совхозының бейеу ансамблінің етәксісі. Фазият Гамыч Гаскаров Баймақта бейеу үрәткәндә ол әлбиттә аға ярдамсыла болып эшләгән, ана шундай хатирәләр йөрөй. Әсәйем Һәүәнәк совхозы Тимәс ауылы бейеу ансамблінің етәксісі. Әмма алар икеһе лә ике төрле профессияла эшләһә лә, бейеу алар өсөн хобби һымаҡ. Профессиянан тыш алар кискеһен йылалар да бейей торғандар ине. Шуға күрә иң беренсе сәхнәгә сығарыусы минең әсәйем менән атайым булды. Мин беренсе класта бүгенгә тиклем хәтерләйем. Түшелдереп кейдерләр, ул бер 5 кило булгандыр. Кашмау кейдерделәр, сәс мәүрдәр, камзулым авыр. Шул кадәре шул авырлык хаманда тора. Мин шунда беренсе тапкыр бейеп сыктым да, туңарак күл, көйне әлбиттә туңарак күл бейеуе.
Өзімді ғұрыр тойып қайтып келе ата, мен зор әртесмін деп. Ағайым қайтып келе, ә, ішіттім-іштім, ең бүгін сәхнеге сұқтың, қайдан білдің? Бүтті тімәс зыңғырлап тұрды, хенің тәңкәлерің зыңғырланды. Әй, мен ой алдым шында. Неужелі метен менің шында тәңкәлерім шылай ішітілді? Шул хатырымда қалған, бүгінгі әтеклім, мен шул бейуім, туңарек көл бейуін хатырлайым, харакатын әтеклім. Мен аны бір қасанда ұнытмай сақмын. Әне үшін әді Фәзі Ғасқаров есіміндегі ансамбльда бейім әнігіт? Онда конкуренция дұрыны ма? Әнінде неше бұндай құрау? Мен бүті әлі анда бейірге тейшімі? Йо. Мен анда барға тейшінім, әлбетті, алар мені сақырдылар вақытында. Но шулай тұрмышта түрлі сәбәптер арқасында мен анда барудан баш тарттым. Дұрысын әйткенде атай мен әсейім қаршы болды. Алар өздері шул сәнғатта ғұмырын өткергес, алар мені нешіліп тұр, оқытусы болырға тейшін деп. Шулай бетінді, әр бір атасы несіктір балаларына еңіл тұрмыш хайлайым деп, ойлайдар бетінді. Оқытусы хем болырға тейшін, хем білімлі болырға тейшін. Оқытусы ла болдым, білімлі ла болдым, әмеләкен сәнғаттан айрылманым. Адақтан атайға айттым енді, мен айтам атай. Сибай Дәулет филармонияһында эшләп йөргәндә, Метаматай, менә һин мине Фәйзи Ғасқаровқа ебәрмәһәң дә, әмма сәнғәт юлын мин барып һайланым дигәнем. Сәнғәт юлын һайланың, әмма ләкин һин үҙең хужабикә булып һайланың. Ә мин һине теләмәҫ анда бейүсе булып йөрөүеңде. Ә бүгенге һинең ижадың миңә оҡшай тине. Ә атайымдың һүҙе, ул ҡыҫҡаҡ ҡына һүҙле булды. Но ул дөрөҫ әйтә торған. Ситкешмә уртаҡ телде еңел табағыны. Бала сақта бик ұялсам болдым. Кішіге хүз қолшып арманым, ұяла тұрғайным, тартына тұрғайным, қаушай тұрғайным. Хәдір ұртақ тіл таба алам, тип ойлайым. Сүнке кішіге қарайхың да, ол хені мән тілейме, тілемейме хилешуді, шуны қараға керек. Көрініп тұра бет. Хилешерге тілейхің ме мені мән, тілемейхің ме, тілемейң екен, мен де хене бейленмейм. Бүлек аларға ярата халыны. Кім яратмай? Әлбеттә, мин бүләк алһам, уғала өстәп бүләк бирәм. Бүләк кешегә таратҡан һайын, яҡшы һүҙ әйткән һайын, һиңә шул икеләтә кире ҡайта. Шуға бүләк биреүҙән, бүләк таратыуҙан мин баш тартмайым бер ҡасанда. Ну, бүләктең төрлөһө була, әлбеттә. Төрлөһө була, дөйәһе лә була, төймәһе лә була. Шуға күрә дөйә таратмайым, әлбеттә. Но төймә тараталам. Һеҙҙең тарихтағы ниндәй ваҡиғалар оҡшай, һәм ниндәй быуатта йәшәр инегеҙ? Мин артҡа әйләнеп ҡарамайым тип тағын берҙе ҡабатлап әйтәм, әйбит. Был быуат, бөгөнгө быуат миңә оҡшай. Тирмәлә йәшәмәҫ инем, әлбиттә. Тирмәлә йәшәргә теләмәҫ инем. Башҡортто тирмәлә йәшәгәндә тиҙәр бит инде, башҡорт тирмәлә йәшәмәгән, әлбиттә. Әммә ләкин мына бөгөнгө тормош бик матур, балалар. Хыяллана торғанны атай. Мына кесәнән генә телефонды сығарып шайтып һөйләшер кәрәк ине һеҙ менән. Алар ул дәүергә килеп итә алманы, әммә ләкин менә бүгенге көндә телефондар кесәлә, дустар чатта, тере һөйләшеү юк. Шуны гына эсте бышыра, ә башкаһы бүгенге тормош бик матур. Бүтән булаттар тарих булып ҡалһын, бүгенге менән йәшәйек. Менің девиз шул. Тәуге мұхаббатты кеп тұрағанда сәйгетке хейләгенде кеп бар ма? Біздің ол вақытта ол табиғи хәл түгел ине. Біз сырдарыбызды ол айтып, бірінші мұхаббатты біз шуны яраттам, ол меніңе шундай записка язды деген хәбәр булманы. Мен бер касанда әсәйемә һөйләгәнен хәтерләмәйем. Беренсе мөхәббәтемде лә, һуңғы мөхәббәтемде лә әсәйемә һөйләмәнем. Һәм кеше серендә һатманым. Әсәйемә генә түгел, мин якын дустларыма ла һөйләмәнем. Беренсе мөхәббәтемде. Бына шундай һорау. Һез үҙегеҙҙе яратаһығыҙмы? Үҙеңде үҙең яратмаһаң, был тормошта яшәү ҡыйын. Мин үҙемде яратам. Шуға күрә мин кешене лә яратам. Ҡалғандарҙы ла яратам. Мине яратмағандарҙың янына мин яҡын бармайым. Мин яратҡандарға мин үҙем дә ихлас. Шуға үҙ-үҙеңде яратмайынса, был тормошта йәшәү ҡыйын. Киске ойын ул беҙҙең
махсус була тұрған, һәм бір несіктә бізден тартып алынмай тұрған бір табиғи мәл. Әсей әрлемәһә, ул азақтан тамуқ таянаһың тидер бит. Шуға күрә біз тамуқ таянмасын үзебезді әрләтіп тұра тұрғайнық. Ер һымақ була тұрғайны әсейдің әрләуі. Ул әрлемәһә, тұрмыштың ямы болмай тұрғайны. Әгәр дә хәҙер төнгө өфөнө бейеп күрһәтегеҙ тиһәк, нисек бейер инегеҙ? Нимәне? Төнгө өфөнө. Төнгө өфөнө? Әйе. Төнгө өфөнө бейеп күрһәтергә, аның өсөн миңә хәҙер диджей кәрәк. Хәҙерге төнгө өфө, теге өфө юкәләре түгел бит. Хәҙер ул шау-шоу, ниндәйҙер ят күйҙәр, ниндәйҙер хаос, кешеләр үтеп бара, битараф йөҙҙәр, бер-береһенә күрмәйҙәр, йылмаймайҙар. Ә шуның араһында мына һеҙҙең һымаҡ осҡондар, минең күҙ алдыма мына ҡапыл ғына шулай килде. Ә мин хәҙер тороп ҡына бейеп күрәт тип. Беймәйем ундай темаға. Мақтап қына бейерге үйретерге бола ма? Әллә қайһы бірді сыбық та кәрәк ме? Мақтап қына бейерге үйретіп болмай бір қасанда. Сыбық кәрәк. Һеҙ күргәнегеҙ бардыр етәкселәр нисегерәк. Қысқырып, әрләп, һуҡҡылап та алалар. Ну, һуҡҡыла ул нисек? Ниндәйҙер үҙегеҙҙең мышсығыҙҙы тойор өсөн төртөп күрәтәләр бит инде. Менә арт яңды тарт, эсеңде нәйт, яурыныңды төшөр. Арқаңды түзейт, башыңды күттер, күдің мінен қарама, иягың мінен қара. Шулай деп үрәтірге тура килә. Ну, әрләу ол яқшы ұсыл түгіл, әммә ләкин әрләргә тура килә ешырақ. Бір несіктә анан тайпылып умай. Әрләнім, мин әрләй тұрғайын. Усал болдым. Ақ күнләшуғә нисек қарайһығыҙ? Мына һин үҙең нисек уйлайһың, ақ күнләшеү нимә ул? Күнләшеү ул күнләшеү. Ә ак күнләшеү, кара күнләшеү, хары күнләшеү, зәңгәр күнләшеү. Ул күнләшеү. Ғүмерҙә ҡулланманым ул һүҙҙе. Ак күнләшеү тигән һүҙ. Күнләшеү һүҙе ул үҙе йәмһеҙ һүҙ. Тип уйлайым. Һин мине менән риза булһаң. Ә хыянатты нисек кисерәһегеҙ? Ауыр кисерәм. Хыянаттар күп булманы бул тормышта, әмма ләкин ауыр кисерәм. Мин ғафу итә белмәйем. Үзем бәлки ғайып минең яктан да бардыр, булгандыр заманында. Әмма хыянатты ғафу итә белмәйем. Мин аны ғүмер үткәс кенә аңланым. Ны ғасылланған мәлдә үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Әллә таймайһығыҙмы? Тыймайымдыр, бәлки. Бәлки, тыямдыр. Әйтә алмайым, мына һуңғы арала ныҡ асыуланып ғанымды хәтерләмәйем. Ныҡ асыуланғанымды. Ҡыҙыу булдым йәш саҡта, ныҡ ҡыҙыу булдым. Тәүҙә бис әйтеп бөтәм дә, аҙаҡтан уйлайым да барып ғафу үтенә торғайным. Әйтәләр бит инде, йөҙгә тиклем үлә, уңға тиклем һана. Ул ярҙам итмәй. Уңға тиклем һанаһың да ҡыҙа бараһың, ҡыҙа бараһың, һынай бара торғас, анан да көслөрәк ҡыҙаһың бит инде. Ә тормош өрәтә. Тормош өрәтә һәм бөгөнгө көндә ҡайһы бер ғәҙелһеҙлеккә икенсе күҙ менән ҡарайһың да, ярар, ул да дөрөҫ әйтәлер. Нишә ул минең генә дөрөҫлек булмай бит. Ярар. Әле кемдәндер ғафу үтенгегеҙ килмәйме? Атай, әсәй алдында ғына ғафу үтенәһем килә. Беҙ тере саҡта аларҙы ҡәҙерен белеп ҡалырға кәрәк. Бәлки, ваҡытында иғтибарҙа бүлдек, иғтибар беҙҙең көслө булды, әммә ләкин мына бөгөн мин теләр инем атайымдың, әсәйемдең тере булыуын. Мына бүгенге көндә атайым кеҫәнән алып, шул телефонын алып, һөйләшеүен күрәһем килә ине. Шул башҡаларҙан мин ваҡытында ғафу үтенеп килдем. Атай-әсәй алдында, әлбиттә, ғафу үтендем. Мин тик улар алдында ғына бурыслымын һәм
тик олар алдында гына мен гафудын алам. Агар да миллион хум акса иңгез, немек тотонор инегез? Илдерди кидип сыгыр идим, Миляуша. Баягы хыялымды турмушка ашырыр идим. Бигрек ябай айбет менің тілегім. Ябаймын. Әллә, ол бет көпме тасыраттар кесірергіз, өзігізін көпме білім алыр енегіз. Шының өсін ол көп башқа қиялдарды қайдыра деп ойлайым. Шылайдыр деп ойлайым. Юлығыды қара бісәй қайып өте, әді немешілер енегіз? Бұ, яратмайым. Үна шынды имтымдарды әлбетті мен ұшанамын. Тағым біра өткенін көтімді тұрым. Башқа біра өткенін. Машинамнан кетіп барсаң, әлбетті, конечно, оңай қиынырақ. Жұдырық тұйып өтіп кетем. Шулай, ұшанам. Дұрыс, қара бісәйді яратмайым. Яки айтам, әй, ағы бардыр әлі бір жерінде. Қойырғының осында, деп. Ойлап, өзімді тынысландырам да кетем. Әкен өзің ұшанаң ма оң? Әйе, әлбетті. Әкен неме шейін? Мен екінші елден барып өтем. Мен рулда келем бет. Мен рулда келгес, мен тоқтап тұра алмайым. Әлбетті. Қайынырақ. Қайынырақ. Хет, кімге нығырақ талапсан? Өзігізге ме, әлі яқындарығызға ма? Айта алмайым. Яқындарым әйтін өздері, мен аларға талапсанмын түгіл ме? Мен өзім әлі талапсанмын. Нық талапсанмын. Мен өзімді өзім көбірек ашайымдыр. Шулайдыр. Осалғың тейдер. Әмі менің осалық аларға зиян етмей. Әйтелер бет. Туғандарың мұнан дұс көлік ешерге керек. Достарың мұнан туғандарса, нашындағына ол баланс бола. Шуға мен шу балансты тұтырға тұршам. Әдіңіз үн ендіптар ол ташқаны ма, әлі иған күсі мұғжиза ма шылайырақ? Біз бәлекай сақты, ярата тұрғайнық үндіздарға қараға. Шаптыр қиялана тұрғайнық, шо үндіздарға қарай бізді. Қайдалар түпкі айнеп кеткен хымақ бұла тұрғайнық. Күнді яңы үндіз аса тұрғайнық. Ай зор хымақ бұла тұрғайнық бізің үшін. Зүхіра қызды көріп, мен шол толы айда қорқа тұрғаймын. Зүхіра қызды ай тартып алған тебетінді. Мен мете мені тартып алып қоймаған, мен бұл дүниянан кетмей, мен айда яшағым келмей. Тулы ай болға, мен тәдірелерді біз қаплайым да, йорған атына еніп ята тұрғайым. Шул нешеп тұр қорқуым хаманда қатырымды. Сіздің ең яратты бішірген атағы ғып нендей? Мен яшсақтан, яшілсе өлән адықтарын ярта тұрғайым. Сүгілдірінді, кешірінді, қиярынды, сүгілдірдің япрағында құшып, файдалы бір аш бішіре тұрғайым. Бәл еш бішірге яратам. Әлбетті, бешбармақты яратып бішірем. Ағайым әйтмішілей, әсейден тәмлі бішірген бешбармақты біреуде жоқ, мәлекен хенің ашың тәмлі, но әсейге етіріп бішіре алмайын дей тұрғайны. Но әсейдің ашына әлбетті бір немелі етмей. Кімге әдіне рахметлі әгір? Рахметлі мен ата әсейімі. Олар мене тұрмыш қына бөлек етмені, олар мене ижат бөлек етті. Біздің бүтті тұқым ижат кішілері. Тұрмышымда яқты кішілер ұсырағанына тұрмышыма рахметлі мен. Гүлназ плюс бейу не ма бұла? Гүлназ плюс бейу ол бір бүтін бұла, сөнке Гүлназ плюс бейу ол ижат, деп ойлайым әлі. Әді несе ойлайым? Біз бәлек айсақты, ярата тұрғайнық үндіздарға қараға. Күнді яңы үндіз аса тұрғайнық. Ай зор хымақ бола тұрғайны бідің үшін. Зүхіра қызды көріп, мен шол толы айда қорқа тұрғайым. Бәғат тәрдің үшін нендей түтті? Яйғыр түсінді. Бәғат менің үшін яйғыр түсінді. Мен аны хұңғын аңыланым, мен өлей тұрғайын бәғат ақ түсті. Ол аппақ болырға тиш, ол сақ болырға тиш деп. Керек сақта қора түсті болырға тиш, керек сақта ақ түсті болырға тиш, қызыл, яшіл, зәңгер, бүтті түсті болырға тиш бұл тұрмышта. Гүлназ Вакиловна, бұл сұрашу үшін сізге зор рахмет. Біз бик матур етіп хайлаштық деп ойлаймын. Қазір енді портретті хайлағанда бұла. Балалар, өзіңізге зор рахмет. Сөнке мен бұл ұсырашуды бек толқынланып күттім. Сөнке балалардың ғырауы ол тура ғырау. Тура ғырауға тура яуап керек. Иқлас боларға тұрыштым. Рахмет. Әдір қайлайбыз. Кімден башылайбыз? Аха, тип кілей башылан.
Гүлназ апай бик тура хүдле, көрініп тұра ол директор болғаны, һәм ол құрылтайда эшләгәне. Һәм портретымда мен аны несектер қатырақ етіріп түшіргәнмін. Гүлназ вакилімні алдашманы тұрағын хөйләні. Портретта мен оны едде етіп түшірнім. Бұл немен? Дейу елі. Дейу елі. Молодец. Мен оны өзімтің портретімді қояш хамақ яқты түшірдім. Сынын айткенде, мен Гүлназ апаймынан бірінсі тапыр көрешмейім. Сынки олар менің әсеймінен таныштар, достар тивейдерге мәмкендір. Шының өсін Гүлназ апая алса көңілі кіші екенін білейінім. Хәм бүгінгі сұрашу менің өсін бік фәхімлі болды. Оның башқа сифаттарын білдім. Матур. Мені көлмәкті матур түрішлегінің. Ол тура хүвілі ақылы кіші мені оның ма сұрашу бек ұқшаны. Мені бүті құреттерді ұқшай. Әр кімдің өзінсәліклі бір менің сифатымды алғандар. Бүтәгізді сіз талантлығығыз. Елназдың өретінде менің ижадым сағылған, әбіті болмышым, Язгүлдің өретінде. Гүлназ апай, ол саф көңілі, ақыл, һәм тура хүзлі кіші. Ол рухлы, һәм меніңсә көңілімен күслі кіші. Оның көңілі несі қаңланым, шылайтып ішләнімінді. Ижат қымарығыз көнмәгін, гел шулай ақылы болып қалады. Ау болады. Рахмет. Балалардың аудынан шыққан хоролар, алар бүтәлі теге сетерекле, алар искерһеҙәр бит. Башында нимә бар, шуны хоролдарда ҡуялар. Кем алдында ғафу үтенеү? Мына минең өсөн бик матур хорол тип уйлайым, сөнки ҡапыл иҫкә төшә ата-әсәй. Гелгенә шул ваҡытында өлгөрмәнем тигән күңелем килеп тулды. Өзімді тұтып қалдым. Әдәген әдір селфи түшейік. Әдәген әдір шыға қатыру бұл. Әді таң қунаққа сақырға келегін? Келем, әлбетті келем. Сүнке бұл ғынауды өтірге керек. Бұндай ғынауды өтірге керек. Мұна ұшының ғымағырақ. Ол өзіңдің тұрмышыңды иләп сығыл. Менің үшін бұл қызықлы болды.